Премьерді ұйымдастырып өткізудің қадамдық жоспарына сай жария пікірсайыс кезеңі аяқталды. Барлығы 79 дебат өтіп, кандидаттар өз сайлау алды бағдарламаларымен таныстырды. Партиялық іріктеудің барысы туралы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Мұрат Мұқаев баспасөз конференциясында баяндады. Үміткерлердің арасында түрлі сала мамандары, көппалалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен кәсіпкерлер бар. Праймериздің ауқымды бөлігі жария пікірсайыс 42-тің 14 мен 24 аралығында өтті. Мінберден сөз сөйлеген әр қатысушы өзі туралы мағлұмат беріп, сайлауалды бағдарламасымен таныстырды. Қатысушылар өңірдегі өзекті мәселелерге тоқталып, оларды шешу жолдарын ұсынды. Үгіт-насихат жұмысы елді мекендерді аралаған кезде жалпы қаладағы мекемелер, сонымен қатар бастаушы партия ұйымының алдында өздерінің бағдарламамен таныстырған кезде жаңа айтқан барлығы 687 қазір таңда аманат түсіп отыр. Ол аманаттың әр қайсысы біз сараптап алдағы уақыттағы Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасына бір қатарын енгізетін боламыз. Дауыс беруге қатысып, үміткерлердің сайлауалды бағдарламаларымен танысу үшін партия мүшелері праймериз ақпараттық жүйесінен авторизациядан өтуде. Сонымен қатар өңір бойынша 140 сайлау учаскесі дайындалса, интернетпен қамтылмаған 52 шалғай елді мекенде дауыс беру дәстүрлі түрде жүзеге асырылмақ. Барлығы 2132 іс-шара өткізілген болса, оған 63 мыңның үстінде адамдар қатысқан болатын. Онлайн форматта барлығы 28 мың адам қатысқан болса, барлығы 2132 іс-шара өткізілді. Өңір бойынша 140 сайлау учаскелері әзірленді. Олардың сайлау учаскелердің ішінде 236 кабинка, сонымен қатар 222 ноутбук және компьютерлер орнатылды. 88 орында онлайн дауыс беріледі. Пікірсайыс кезеңі ашық әрі жоғары деңгейде өтті. Кездесулерде санитарлық талаптардың сақталуына баса көңіл бөлінді, дейді Нұр Отан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Мұрат Мұқаев. Айта кетейік, үміткерлерге дауыс беру 1 қазанда басталып, 3 қазанда аяқталады. Гүлсара Марат, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абдиялов, Ақжайық телеарнасы.